Бүгінгі таңда кәсіп ашқысы келетін азаматтарға мемлекет тарапынан үлкен мүмкіндіктер жасалып, қаржылық көмектер көрсетіліп келеді. Бірақ сала мамандары өңірде кәсіпкерлікті қолдау бағытында мемлекет тарапынан берілетін жеңілдікті ұтымды пайдаланбайтындар қатары көп дейді. Бұл туралы бүгін аймақ басшысының төрағалығымен өткен жиында айтылды. Бүгінгі күні өңірде іскер азаматтар қатарын көбейту үшін түрлі жобалар іске асырылып, мемлекет тарапынан жеңілдетілген несиелер берілуде. Айталық бизнестің жол картасы, қарапайым заттар экономикасы, еңбек сынды мемлекеттік бағдарламалар облысымызда кәсіпкерліктің дамуына өз үлесін тигізуде. Қазіргі таңда жеңілдетілген қолжетімді несиелендіру жұмыстары екінші деңгейлі банктер және Қазагро ұлттық басқарушы холдингіне қарасты қаржы ұйымдары арқылы жүргізіліп келеді, дейді мамандар. Еңбек нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы аясында облыстағы үш қалада Тараз, Қаратау, Жаңатас жеңілдетілген несиелендіру жұмыс жалғасуда. Бағдарлама шеңберінде өткен 2019 жылы екінші деңгейлі үш банктер Сбербанк, Ортебанк, Халықбанк арқылы 1 миллиард 36 миллион теңге қаржы игеруге жолданса, ағымдағы жылы ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы 416,1 миллион теңгеге қаражат қарастырылып отыр. Кәсіп ашып, нәсіп табамын деушілерге мемлекет тарапынан орасан зор қаржылық қолдау көрсетілуде. Айталық қазіргі таңда облыс бойынша 401 кәсіпкерге 1,6 миллиард теңге көлемінде несие берілген. Дегенмен іс бастаған азаматтар несие алу бағытында салбырттық танытуда. Мұның себебін мамандар түсіндіру жұмыстарының тиісті деңгейде орындалмай жатқандығымен байланыстырады. Әсіресе аудандық жергілікті атқарушы органдар тарапынан насихат жұмыстары төмен деңгейде, дейді аймақ басшысы. Жол ауданында 2 ұсыныс бөлінген 36 миллион теңгеге. Дәл осындай жағдай Жамбыл ауданында аграрлық несие корпорациясының берілген қаражат игеру өте төмен 28%. Дәл осындай жағдай Таласта 22, Шуда 26. Жиын соңында аймақ басшысы жеңілдетілген несие беру бағытындағы жұмыстарды одан әрі дамыту үшін бірқатар сала мамандарына тапсырмалар жүктеді. Ұлдана Жұбай, Ғани Әлімжанов, Мейірбек Сауранбаев, Жетінеус.